Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, қайырлы күн. Бүгін біз көріп тұрғандарыңыздай алма бағында тұрмыз. Бүгінгі біздің айтатын тақырыбымыз, бөлінетін ақпаратымыз жеміс ағаштарынан түйнектерді, яғни жемістерді жинап алғаннан кейін маңызды істелінетін шаралар. Бұл шаралар туралы бізге ақпаратты беретін Абжанбаев Данияр деген бауырымыз осы алма және түрлі жеміс дақылдары бойынша өте білікті маман. Ал Дәке, онда дайынсыз ба? Дайынбыз, дайын. Ал Данияр, бірінші сұрақ, жалпы көпшілік адамдардың бізді YouTube каналымызда сұрап жататындар бар. Яғни жемісті жинауға дейінгі бір шаралар бар, мысалы жаздағы вегетация уақытында. Одан кейін көбісінің адамдардың сұрақтарының жаңа өздерінің біліктілігі жетіспей жататын жері, өнімді жинап алғаннан кейін не істеу керек? Қысқа қалай дайындау керек? Оны ағашты қалай шығарып салу керек ұйқыға деген сияқты. Біз қазір мынау американка деген сорт, қызыл сорт, қазір жинап жатырмыз. Қысқа жақсы сақталады. Жалпы күздік алмаларды, жалпы алманы жинамас бұрын біз мынау поляда бір 10 күндей суды тоқтатамыз. Суды тоқтап, сосын және де таңға жуып, ағаш алмалар, қызыл алмалар жақсы қызару үшін жаңағыдай опрыскивательмен өңдеу жұмысын таңғы сағат 5-тен сол күн ысымай тұрып бір 8-ге дейін салқын сумен шашып шығамыз 1-2 рет 2 күн. Содан кейін күн ысып, ол жақсы сет дейді ғой, өң береді. Өң алады. Осы жұмыстарды қазір жинап біткеннен кейін бізде көп тұрсаңыздар, мынау рост дейді. Биылғы жылғы росттар өте ыңғайлы. Мұның әрқайсында мынау келесі жылға заложенный почка дейді, міне қарасаңыздар. Әрқайсында келесі жылғы өнім, көрдіңіз. Мынау ағаш бізде қазақтар айтады ғой, жаңа демалады, ол демалмайды. Егер жақсы жаңағы кесу жұмыстарын жақсы жасасаңыздар, сіздер бұл жылдан жылға көп алу керек. Өйткені ол жылда оянады, жылда жапырақ, жылда жаңағы тыңайтқыштар береміз, ол сен соны алуың керек. Жылдан жылға оның жаңағы дұрыс формировка жасасаң, жақсы өнім аласың. Мына жерде байқасаңыздар, сондай жаңағы рост дейді, жаңағы биіктік ағаштар көп кездеспейді. Себебі бізде мынау топырақтың өзі гумусы жақсы. Жаңағы кедей топырақ емес, жалпы тыңайтқышқа мол. Сол себепті біз бұны өзіміздің арнайы жаңағы жоба дейді программамыз бар. Бір жылы көп береміз, бір жылы аз береміз. Жылда көп бере берсек, бұл росқа бойға кете береді да, сіз өнім ала бермейсіз. Ол жерден бізге абрестің кезінде жаңағындай былайша айтқанда отын болады ғой, орман болып кесесінде, ондай орман бізге керек емес. Бізге жақсы жылда жаңағы өнім көп алу үшін былтыр кескен жер, биылғы нәтиже көріңіз ғой, былтыр тоқтатқан жерлер биыл әр почка, бұл бір цветение 5 алма дейді ғой. Әр гүлде 5 алма. Әр заложенный почкада 5 алма. Енді түсетіні бар, былай қарағанда міне 2-3 алма қалады, 2-3 алма қалса размер жаңағы жақсы болады. Сосын мысалы өнім жинап алғаннан кейінгі тыңайту жұмыстары. Қандай тыңайтқыштармен тыңайту керек? Қандай тыңайту керек? Одан кейінгі мәселе, мысалы жапырақтарда, болмаса түскен жемістерде сақталатын инфекциялар бар, түрлі саңырауқұлар. Солармен күзде қалай күрескен дұрыс? Біз қазір дұрыс айтасыз, өнімді жинап алғаннан кейін закладкаға қарсы ол үсімеуіне, жақсы сақталуына, қыстық суықтарға жалпы. Соған қарсы біз 4-5 бізде обработкалар бар. Соңғы обработка бізде жапырақ 60% түскеннен кейін карбамид 46% азот береміз да, гектарын 50 килограмм. Бүткіл ағаштағы, жапырақтағы, жердегі бүткіл ауруларға қарсы ол азот күйдіріп тастайды. Инфекциялар бәрін. Сөйтіп беріп, келесі жылға нелерді, ағаштарда, заложенный почкалардың ішіндегі жалпы құрттарға, олардың жұмыртқасы қалып кетпеу үшін қазір өнімдерді бастаймыз, жұмыстарды, өңдеу жұмыстарды. Ол да карбамид ме? Жоқ, бор, цинк, карбамид, сосын медсодержащий касайт береміз. Яғни өнім жинауы. Инсектицидный обработка береміз. Что мына жас заложенный жаңа почкалардың ішінде құрттар келесі жылға қалып қалатын болса, оны сіз айтпайды, марттың 5 оянатын, қай кез оянатын білмейсіз жеп қояды. Оны жеп қойса, сізде өнім азаяды.
яғни мысалы өнім жинап алғаннан кейінгі бірінші жұмыс карбамидпен жұмыс істеу. Бірінші жұмыс бор, цинк, Бор, мырыш. мырыш. Тыңайтқыштар бор бересіз, мырыш бересіз жапырақтан. Сосын соңында жаңағы карбамидтің оборот жасайсыз. соңында карбамид жазасыз. Ал фосфокалийлер удобрение оны бермейміз. оны бермейсіз. А зиянкестерге қарсы мысалы ауруларға қарсы касайт бересіздер. Ол жанаспалы фунгицидтер, одан кейін тағы да ол ақ ұнтақ, тас қотыр ауруларына қарсы. Солай ғой. Ондай ақ ұнтақ қазір уақыты ғой, тамыз айының аяғы. Қазір бізде ақ ұнтақ ауру жоқ. Оған біз екі обработканы ақ ұнтақ аурулар көктемде, күзде пайда болады. Оған қарсы біз шаштық. Ал сосын мысалы түрлі зиянкестерге мысалы алма жемірі бар, біте бар, кене бар деген. Оған осы жылы мына сатта бір 10 инсектицидный оборот жасалды сол құрттардың бәрін. Ал сосын күн ыстық болды. Сосын мысалы тағы да бір сұрақ, мысалы сұрап жатады көрермендер, мысалы жемісті жинап алғаннан кейінгі суару қалай болады? Жеміс жинап алғаннан кейін суғармаймыз. Егер жеміс қазір суғарсаңыздар, мынау ұйықтауға дұрыс болмай, второй побег басталып кетуі мүмкін да. Сол үшін біз мынау тамыздың аяғына дейін ғана суғарамыз. Погодаға қараймыз, қатты ыстықтар болса 1 рет сентябрьде 1-2 рет ғана береміз да. Яғни суару оның вегетациясын ұзаруына алып келіп салады. Проблема жоқ, өйткені күзде бізде жаңағы жауын шашындар бар, соны жеткілікті. Жалпыларды ұйықтауға, жапырақ түсуге, екінші жаңағы побег шығып кетпеуіне біз контроль жасаймыз. Онда ештеңе жоқ, тап-таза. Сосын мынандай бір сұрақ тағы да. Яғни біздің көрермендеріміз ол білікті қатты мамандар емес, есік алдына ағаш егетіндер, қарапайым өз қазақтар осына кейін біліктілігі жоғарылатып келеді. Олардың бір көп сұрайтындарының бірі, жеміс ағаштарымыз көп түсіп қалады дейді, төгіліп түсіп қалады дейді, бізге жақын. Оны не істеуге болады? Оны ерте көктемдегі жылдағы жаңағы өңдеу жұмыстарын уақытылы басталса, оны түсірмеуге болады. Қандай өңдеу жұмыстары? Мысалы микро-макро удобрениялар уақытылы беру керек, тыңайтқыштарды, кальций көбірек беру керек түспеу үшін. Сондай жұмыстарды жасау керек. Сосын қатты нагрузка болса, 1-2 алманы қысқарту керек. Яғни жегіне беру яғни, жиналып қалады да, ол түсіп қалады. Бәрі мысалы кішірейіп қалады да. Сол үшін уақытында жасалған жұмыстан жақсы нәтиже аласың ғой жалпы. Мысалы мына жерде қазір ағаштар М106, иә? Сондай тамырда подвой. Подвой традиционный сорт. Мысалы мынада осы неше жылғы ағаш ма қазір? 10 жыл. 10 жылдық. Мына жердің қазір бір ағаштан, бір түп ағаштан қанша килограмм алма жинап 40-50 килограмм. 40-50 килограмм. 250-де 200 грамм, 180 граммнан есептесең, бұл американка сорт кішкене ауырлау жүреді. 230 грамм, 250 грамм, 200 грамм арасы. Яғни сонда сіздер жинап алғаннан кейін бірінші тыңайтқыштар жүреді, микроэлементтер, яғни бор, мырыш, одан кейін кететіні касайт кетеді, яғни фунгицид өңде саңырауқұлақ ауруларға қарсы. Сосын соңында жаңағы содан кейін карбамидпен, яғни оны күйдіру үшін көп зиянкестерді. Ауруларды келешекте көп қалдырмау үшін жаңағы. Ал сосын тағы да бір сұрақ, қарапайым бір сұрақ. Мысалы жемісті жинап алғаннан кейін де ағаштардың жапырақтары түспей жатады. Ағаштар түспей жатады, жапырақтары түспей жатады. Оны не істеуге болады? Ол негізі дұрыс па, дұрыс емес па? Ол ешқандай қатты жапырақтар түседі, табиғи құбылыс, күн суытады. Жоқ, күн суытып түспей кешігіп тұратын ба? Кеш ол көбінде интенсивный саттарда кездеседі. Біздің саттарда, традиционный бақтарда ол көп ондай көрініс болмайды. Негізі жапырақ түсіп түспеу деген қатты бір ағашқа, келесі жылдық өнімге ол бір зиян емес. Мысалы біз обрезкадағы олар түсіп қалады. Кесуде. Жапырақ түседі, келесі жылы қайтадан жаңа жапырақ шығады, сол үшін проблема емес. Жоқ, айтпағым менің сұрағым, мысалы біреулер дұрыс жұмыс жасамай жатыр ма деген сияқты. Мысалы суарды көп суарып жүрді ме, немесе күзге жақын азоттың тыңайтып жүрді ме? Неге байланысты емес, тыңайтқышқа, суға байланысты емес, жапырақтың түсіп түспеу. Жақсы. Мынау енді ағаштың мысалы сұлбасы, мынау қазір негізге көп өнім алуға, сосын жемістердің жақсылық қызаруына, пісуіне, үлкеюіне, күн сәулесін толық қабылдауына осы қазір ағаштың сұлбасы сәйкес келеді ме? Стандарт деп айтуға болады ма? Мысалы адамдар осылай ұсынуға болады, иә? Осылай жасасаңыздар. Қазіргі өнім қараңыз, бәрі қып-қызыл.
енді ортасы ашық иә. Жеткілікті күнде ауада өтеді жалпы. Мынау кесу жұмысы жақсы жасалған. Сол себепті бәрі ағашта, алмада бәрі размерлерде бәрі бір қалыпты, қарасаңыздар. Қатты бір жоқ. Жақсы, әке, рахмет. Жақында видеоны салатын боламыз. Сұрақтарыңыз болатын болса, комментарий қалдырыңыздар, міндетті түрде бөлісіңіздер. Біздің каналымыз, біздің арнамыз ютубтағы бұл қазақ тілді қолданушыларға арналады. Сұрақтарыңызға жіберіңіздер, сұрақтарыңызға байланысты осындай контенттер, видеолар түсіретін боламыз. Алдағы уақытта бұндай видеоларымыз арасы жиілей түседі. Сау болыңыздар.